Достар, сәлем! Сендермен бүгін Кози, и біз ана жолы, естеріңде ма, мына найзағайда мынандай керемет алтын брейнрот тапқан болатынбыз. Кеттік, ал не істейміз? Тағы барамыз ба, не істейміз? Мен қолым дірілдеп жатқаны бар. Так, перерождение жасаймыз ба? Перерождениеға прогресс жетпей жатыр. Скоростьті бізге 60-қа дейін көтеру керек. Бір, екі, скорость көтерілді. Перерождение, все, перерождениеға жетіп тұр ақшамыз. Бірақ біз аламыз да бүкіл ақшаға, бүкіл ақша. Давай, давай, давай. Мынау неге улучшение жасалмай ма? Давай, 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 улучшать етсейші. Мынаны улучшать етуге болмай ма, не? А, болмай тұр. Так, достар, мен бірдеңе дұрыс істемей жатырмын ба? Мынаны улучшать етуге болмай. Но баг деп қалды мына жерде, қараңдар. Баг болып қалды мына бір брейнроттарды мен улучшить ете алмай жатырмын. Сұмдық қой мынау дейтін да. Маған мүмкіндік беріңдер, брейнроттарымды улучшить етейін. Давайте, давайте, келесі зонаға барайық тағы да. Ана жерде мүмкін бізде не шығып қалар, жаңағыдей 30 мыңдық брейнроттар мүмкін бізде шығып қалар. Давай, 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 давай. О, мына жерде болдық па біз? А, жаңағы режим бізде бітті ғой. Ол біткеннен кейін біз уже мына синий зонадамыз. Ёкарный бабай, 6000 теңге алып келдім. 14 000, 14 мыңды проиграть. Кет, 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 кет. Йоу, мында торнадо болып жатыр, золотой дождь болып жатыр ма? Мына жақта не болып жатыр? Ю, алтын жауып жатыр ма төбеден? Не болып жатыр мына жерде? Так, мә, достар, мынау күшті болып жатқан сияқты да. Қараңдар, алтын аспаннан монеталар түсіп жатыр ма, ақша түсіп жатыр ма? Оны қалай алады? Давайте, давайте, алайық мынаның бәрін. Так, мынау бізде 1000 теңге алып келеді. Ну, давайте мынаған заменить етейік. 14 мыңдық, 14 мыңдық. Йоу, ақшамыз бізде өте көп, ақшамыз бар. Скорость деген жетіп жатыр, бірақ біз мынаны улучшать ете алмай жатқан бар мен. Давай, тоқта, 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 сатып жіберейік. Так, брейнроттар сатайық. Так, қандай? Все, инвентарь сатып жібердік. Бізде мына жерде мынау не? А, мына жақта бар деп тұр. Давай, апгрейд, апгрейд. А, давай, давай, улучшать етсейші мынаны. Улучшать еткім келіп тұр. Бесінші уровень, бесінші уровеньде тұр. Мынаны алайық, мына брейнротты. Осы ең мендегі ең мықты брейнрот қой мынау. Неге басылмай тұр? Ой, мынау ойын баг болып қалған, баг болып қалған. Так, 8000 теңге, 300 000 теңге. Давайте мынандай алайық. Не берді бізге? А, бізге ақша беріп жатыр, ақша беріп жатыр. Жақсы, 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 рахмет сендерге. Мынау қандай брейнрот екен? 8000 теңге алып келетін брейнрот, жаман емес. Мынаның орнына, мынаның орнына қояйық сосын. Иә, так, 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 сені мына жерге қойып қояйын. О, тағы да тегін бірдеңке беріп жатыр бізге. Ештеңке жоқ, ештеңке жоқ. Так, достар, мен мынаны улучшать ете алмай қойдым сол күйі. Жарайды, онда біз ақшаны қайда құртамыз? Ақшаны осы осындай улучшениеге құртпасақ, қайда құртамыз вообще? Біз құрта алмаймыз ғой. А, тоқтаңдар, 43 миллион ақша жиналып қалды. 10 миллионға пушка алпайын ба? Мына қараңдар, қандай дәу мега пушка. Или а, 3 миллионға екі брейнрот көтеретін алып алу керек. Давайте, давайте. Пушка 40 миллион, 100 миллионға дейін. 100 миллионда андай супер бір нені секіріп өтіп кетеміз. Ну ка, 100 миллион жинай аласыңдар ма, достар? Так, 47 миллион, 47 миллион. Давайте, достар, күте тұрайық да, и біз 100 миллиондық пушка алайық, иә. Достар, мен оралдым. Қараңдар, бізде уже 100 миллион жиналып қалды. Так, так, 50 миллионнан. Так, скорость сатып аламыз ба, может быть? Так, келесі улучшение бізде 140 миллион тұрады екен. 140. Ой, менің достарым қазір смело 140 миллион жинап тастайды мына жердегілер. Так, все, ұштық, ұштық! Уу! Супер мега рогатка ғана, қараңдаршы. Қараңдар, фиолетовый зонаға түстік. Йоу, екі защитнигі бар екен мына жерде. Так, 20 000 алып келетін редкий, 44 000 алып келетін. Так, 44 000 ең көбі пока что біздегі. 6000, 8000, так, 20 000, 44 000 теңге алып келетін қайсы? Қайсы еді? Мынау. О, бізде тағы бір не бар? Бірдеңке алып алсақ болады. Так, 14 000 аз, 20 000. 20 000 жақсы. 20 000 жақсы. Аха. Так, 10 000, 10 000 жарайды, редкий, ол бар бізде. 6000 вообще не интересно. Так, 8000, 6000. Так, мыналар жынды қылып жүрмін, қараңдаршы, айналып жүрмін. 10 000, 60 000. Кеттік, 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 кеттік. Екеу алдым ғой, дұрыс па? Так, ананың тура басына түсіп қалмай. Ой, тура басына құлап қала жаздадым ғой, йо. Сәл болғанда ұтылып қалушы едім, прикиньте, достар. Так, қайда анау? Қайда анау? Анау ана жақта екен. Басына құлап кетпейік. Да, ұштық, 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 ұштық. Ой, анау мені өлтіріп тастады. Қуып тастағысы келіп тұр. Жоқ, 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 жоқ. Тұр, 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 тұрсай. Тұр, досым. Қайда анау? Давай, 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 забирай. Қашты, қашты, қашты. Е, алып кел, алып келе алмай қалдым. Алып келе алмай қалдым. Ай, қалай аламын мынаны, қалай аламын? Давай, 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 давай. Ешқайда ұшпа, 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 ұшпа. О, мынаның өзіне қараңызшы, қандай алысқа ұшамын мен. Блин, достар. Ана менің нелерімді ұрлап кетті ғой. Брейнроттарымды, күшті супер мега брейнроттарымды ұрлап кетті. Ей, неге алынбай тұр? Блин, ана менің брейнротымды алып кетті. Ай, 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 не деген жаман. Ай, достар, өкінішке орай біз өзіміздің сүйікті брейнротымыздан айырылып қалдық. Жарайды енді, не қыл дейсің. Келесі зонаға барып көреміз ба? Ұштық ал. А, тоқтай тұр, тоқтай тұр, тоқтай тұр, тоқтай тұр, тоқтай тұр, тоқтай тұр. Так. Қанша ақша жинап қалыпты? 150, 800 миллион. Уф, 800 миллион дейді. Так, давайте көреміз, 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 көреміз. Так. Так, келесі зона. Фиолетовый зона. Легендарный зонаға, может быть, түсіп қалатын шығармыз. Так, жақсы. Так, мына жерден 20 000, 14 000, 6000, 14 000, 20 000. Аха, 8000, 10 000, 8000, 10 000, 20 000. Ну, давайте. Осындай редкий, өкінішке орай, легендарныйлар бізге түспей жатыр. Эпический, 23 000. Давай, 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 давай. Опа. Жақсы. Ананы көріп тұрған жоқпын, адам басына қалып қалмай. Ой, мынау менің бүкіл обзорымды жауып тұрғаны бар емес па? А, бүйтіп алсам болады екен, қараңдар. Бүйтіп алсам болады екен. Жүгір, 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 жүгір. Ой, анау, анау, жексұрын, жексұрын келе жатыр, менің артымнан жексұрын келе жатыр. Менің брейнроттарымды ұрлағысы келіп. Еее! Самолетпен ұшамыз, достар. 1, 2, 3, самолеттің түрін көрейік. Қараңдар. Қағаз самолетпен ұшып бара жатыр. 400, удача 400. Так, 10 мыңдық, 10 мыңдық, 8 мыңдық, 8 мыңдық. Аха, 20 мыңдық, 8 мыңдық. Давай, давай, 14 мыңдық. Ай, қайда күшті супер легендарный брейнроттар қайда? 20 000, о, эпический, 44 000. О, 80 000. Давай, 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 давай. Анау қайда? Мына екеуі мына жерде екен. Жүгір, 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 жүгір. Осы қырмен қарай жүрсем, мен қазір ешкімге ұсталып қалмайтын сияқтымын. Ал, кеттік, кеттік, кеттік. Екі эпический. Эпический брейнротты үйге қарай апара жатырмын. Яс, ешкім жоқ па? Йой, аман есен алып келдім. Йо, всего лишь. Так, кеттік ал, ұшамыз. Е, опа, самолетпен ұшып барадым. Ой, жоқ, тура мыналардың алдына түстім. Ай, легендарныйға жете алмай жатырмын. Эпический 32, 32, 20 мың, 14 мың, 14 мың, 14 мың. Ай, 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 бәрі редкий болып тұр ғой мына жердегілердің барлығы. Осы екеуін қайтадан алып кетейік енді. Ой, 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 ой. Так, осы екеуін алайық. Апарайық база. Штук, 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 штук. Аналардың басына қалқалмауымыз керекпіз. Секір, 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 секір. Давай, қалай аман есен алып келемін екен бұл брейнроттарды? Пушкамен ұшып бара жатырмын. Давай, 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 давай. Yes! Біз брейнроттарды алдық. Так. Мыналарды ұрлап кеткім келіп тұр мыналар. Мынау жексұрын ғой бізге жаңағы жол бермей қойған өсуімізге. Так. Мынаны алайық та мында қояйық. Так, и мына жерде бір бос орын бар. Все. Кәдімгі көрейік, қанша ақша жиналып қалды. Достар, осымен болды. Біз дейтін анау легендарный зонаға, өкінішке орай, бара алмадық. Но бірақ қараңдаршы, қандай күшті легендарный бір легендарный брейнротымыз бар, күшті коллекция. Менімен бірге болғандарыңа рахмет, сау болыңдар. Комментарийға міндетті түрде қандай ойын ойнағыларың келеді, жазып кетіңдер. Сау болыңдар.